Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпараттық бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Гүлбаршын Аққатова. Қалалық мамандандырылған әкімшілік сотта бүгін қарыз өндіруге қатысты 5 борышкердің ісі қаралды. Біреуі 8 тәулікке тұтқындалды. 10 жастағы қызына әкесі 1 миллион теңгеден астам ақша қарыз. Толығырақ Айман Болатқызының репортажында. Бүгін қалалық мамандандырылған әкімшілік сотта 5 іс қаралды. Соның үшеуі борышкер әкелерге қатысты. 10 жастағы қызына 1 миллион 52 мың теңге қарыз әке 8 тәулікке абақтыға қамалады. Алимент өтеуден жалтарған Құрман Аленге қалалық мамандандырылған әкімшілік соттың судьясы Сәуле Спандиярова осындай жаза тағайындады. Құрман Алина Еркина Султановича административное взыскание по статье 524 кодекса об правонарушении в виде административного ареста сроком на 8 суток. Құрман Алинді 8 тәулікке әкімшілік қамауға алуға үкім етемін. Әкімшілік қамау уақыты 27 қараша сағат 11:30-дан бастап есептелсін. Қаулымен келіспеген жағдайда 10 тәулік ішінде облыстық сотқа жүгінуге болады. Қалған төртеуі 5 тәулікке қамауға алынды. Аптасына сот орындаушылар қарыз өтеуден жалтарып жүргендерге қатысты 10-нан астам істі сотқа жолдайды. Борышкерлерден ақша өндіру үшін ең бірінші біздер бұл борышкерлерге ескерту қағазын береміз. Екіншіден, егерде ешқандай шара қолданбаса, егерде соттың шешімі орындалмай жатса, онда біз әкімшілік жазаға тартамыз. Егерде қолда ешқандай көмек бермей жатса, онда егерде болды ешқандай көмек бермей жатса, қылмыстық кодексінің 368 бабымен біздер ДВД органдарына жібереміз. Бұнда 3 жыл бас бостандығынан айыру қаралған. Әділет департаменті биыл борышкерлерге қатысты 456-ті өндірісте қараған, 396 адамға 5 миллион теңгеден артық әкімшілік айыппұл салынды. Соның 3 миллион теңгеден астамы мемлекетке өтелді. 60 адам әкімшілік қамауда отырып шықты. Бұл адамдар енді түзелмесе, қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Жаслан Жубай, тәулік. Ақтөбеде борышкерлермен күрес айлығы жүріп жатыр. Әкімшілік полиция, прокуратура мен сот орындаушылары күш біріктіріп, мемлекет алдында қарызы бар тұрғындарды тауып, айыппұлдарын төлетеді. Үш күннің ішінде қазынаға 15 миллион теңге аударылды. Гүлвира Сейтенова жалғастырады. Ақтөбеде айыппұлдар мен өзге де берешектерді өндіру шарасы басталды. Прокурорлар мен сот орындаушылары борышкерлерді үйлерінен іздесе, әкімшілік полиция айыппұл төлеуден жалтарып жүрген ақтөбеліктерді жолда құрыққа түсіреді. Автоқұйынның назарына түскен көлік иелері берешекті өтемейінше жіберілмейді. За 3 дня проведения акции үш күннің ішінде борышкерлерден 15 миллион теңге өндірілді. Ішкі істер органдарымен салынған айыппұлдардың жалпы сомасы 700 миллион теңге болса, қазір соның 450 миллион теңгесі төленді. Акция аяқталғанша берешектерді толықтай қайтарамыз деп ойлаймын. Қалалық прокуратурада қазір бере жақ бойынша 6000-нан астам өндірістік іс жатыр. Халықтың мемлекет алдындағы қарызы 7 миллиард теңгеден асып кеткен. Борышкерлерге берешегін қайтару үшін бір ай мерзім берілді. Осы уақыттың ішінде қарыз өтелмесе, құқық қорғау органдары қатаң шара қолданады. Олар республика аумағынан шығуына шектеу, сонымен қатар лицензиялар, арнайы құралдар алу және олармен қолдануға уақытша шектеулер қою шаралары қолданды. Және де 20 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл жазасы, және де 10 тәулікке дейін әкімшілік қамау жазасы қолданылады. Уақытында және де өздігінен айыппұлдарды төлеу қажет. Айтпақшы, әкімшілік айыппұлдарды енді терминал арқылы төлеуге болады. Бұл құрылғы әзірге тек әкімшілік полиция басқармасы ғимаратында бар. Ақтөбеліктер банкте кезекте тұрмай-ақ терминалға әкімшілік құқық бұзушылық хаттамасының нөмірін, көліктің тіркеу нөмірін немесе мемлекеттік нөмірін енгізіп айыппұл төлейді. Дерек автоматты түрде бақылау ақпараттық жүйесіне түседі. Айыппұлдың бар жоғында осы терминал арқылы тексеруге болады. Жүргізушілер бұл құрылғының тиімділігін білмейтін секілді. Терминал орнатылған 2 аптаның ішінде оның қызметін санаулы адам пайдаланды. Гүлвира Сейтенова, Қанат Аспағанбетов, тәулік. Келер жылдың алғашқы күнінде жаңа қылмыстық кодекс пен қылмыстық іс жүргізу кодексі қолданысқа енеді. Халықаралық талаптарға сай кей жазалар жеңілдеп, кейбірі күшейтіледі. Қылмыс жасағандардың бәрін бірдей түрмеге отырғызу мемлекет үшін тиімсіз. Есесіне айыппұл мөлшері артып, қоғамдық жұмысқа жіберілетіндер қатары көбеймек. Бұл өзгерістер бүгін қалалық әкімдікте өткен семинар кеңесте айтылды. Тақырыпты тілшіміз сабақтайды. Жаңа жыл басталысымен еліміздегі қылмыстық кодекске енгізілетін өзгертулер мен толықтырулар қолданысқа енеді. Істің тіркеуінен бастап тергеу сот шешімінің бәрі жаңаша жүргізілетін болады. Мәселен, енді күдіктіні ұстаған кезде қылмыстық кодекске сәйкес оның құқығы мен міндеті айтылады. Сонымен қатар тергеу кезінде қылмысты ашуға көмектескен күдіктіге жеңілдіктер қарастырылған.
процессуал келісімнің екі түрі бар. Бірі кінәні мойындау туралы мәміле. Бұндай мәміле айыпталушы мен тергеу органы арасында жасалынады. Яғни айыпталушының белсенді ынтымақтастық көрсетіп, тергеу органына көмектескені үшін оған тағайындалатын жазаның мөлшерін азайтуға бағытталған мәміле. Процессуалдық шешімнің екінші түрі қылмыстық топты әшкерелуге бағытталған ынтымақтастық келісімі істің кез келген сатысында жасалады. Тіпті жазаны өтеу кезінде де қылмысты ашуға ықпал ету түрмеге түскендердің қатарын азайтады, дейді мамандар. Бүгінгі басқосуға құқық қорғау органдары, судьялар мен үкіметтік емес ұйым өкілдері қатысты. Алтынай Сағындықова, Қанат Таспағанбетов, Тәулік. Ақтөбеде елбасының халыққа жолдауын насихаттау мақсатында 24 ақпараттық топ құрылды. Бұл туралы бүгін қала әкімі Ерхан Омаровтың төрағалығымен өткен қала активінің жиынында айтылды. Жиынға мемлекеттік орган өкілдері, ауылдық округ әкімдері, ұйымдар мен кәсіпорын басшылары қатысты. Барлығы елбасының нұрлы жол, болашаққа бастар жол атты жолдауын талқылады. Қала басшысы тұрғындарды қолжетімді баспанамен қамту, балабақша мен мектептер құрылысы сияқты жоспарланған өзге де мемлекеттік бағдарламалардың келер жылы жалғасатын жеткізді. Елбасы үкіметке бірқатар әлеуметтік міндеттерді жүктеді. Сонымен қатар ел экономикасының өсіміне әсер ететін салаларды қолдау керектігін баса айтты. Бүгінгі жиында қала басшысы Ерхан Омаров негізгі жеті бағытқа тоқталып, 2014 жылы атқарылған шараларды түйіндеді. Қалада үш ауысымда оқыту мәселесі шешіле бастады. 12-ші ықшамауданда жаңадан бой көтерген нөмірі 43-ші орта мектеп 1990 айында ашылады. Оған нөмірі 51-ші гимназияда 3-ші ауысымда оқып жүрген балалар қабылданады. Биыл сондай-ақ 9 жекеменшік балабақша ашылды. Ел экономикасын өркендету, дамыған мемлекеттердің қатарынан лайықты орын алу үшін жолдауда бағытталған тапсырмаларды орындау біздің міндетіміз. Сондықтан кешенді жоспар құрып, елбасы тапсырмаларын орындау іс-шараларын дайындауымыз керек. Қысқа уақыт ішінде бар күш-жігерімізді салып жұмыс жасауымыз қажет. Бұл біздің ортақ парызымыз, басты мақсатымыз. Елбасының әр жолдауын асыға күтетін азаматтардың бірі Мұқамбетқали Қазкеев, қалалық мәслихаттың депутаты, ақпараттық топтың мүшесі. Жаңа жолдауды оқып шыққан, әсіресе қазақ мемлекеттілігінің 550 жылдығын тойлау жөнінде айтылған жерін ерекше қабылдапты. Биыл республика бойынша 100-ден астам мерекелік шара ұйымдастырылады. Мені бір ойландырған жолдаудың ішінде мәселе ол еліміздің ертеңі. Соны елбасы аманат етіп, жастарға аманат етіп, айтқаны, нақтылап айтқаны, ол үшін үлкен жұмыс жүргізу керек деп ойлаймын. Мына келе жатқан ұлы жеңістің 70 жылдығын, Қазақ хандығының 550 жылдығын пайдалана отырып, соны ұрпақтар сабақтастығы деп айтып, ертеңгі күні жастарды, балаларымызды баулу керек, тәрбиелеу керек, мына жетістіктерді көрсету керек, кемістіктерді көрсету керек. Ұлттық қордан бөлінген қаражатты халық игілігіне жұмсау керек деген елбасы билікке халықты қолжетімді баспанамен қамтуды тапсырды. Биыл Ақтөбеде 229 мың шаршы метр тұрғын үй халықтың игілігіне беріледі. Республикалық бюджеттен 1 миллиард 345 миллион теңге бөлінді. 11 миллиард теңге мемлекеттік бағдарлама бойынша жалға берілетін пәтерлерге бөлінсе, 5 миллиард теңгеден астам қаржы жолдарды қалпына келтіруге жұмсалды. Осы саясатта қол жеткізу үшін елімізде бірлік пен тұрақтылық керек. Тегіннен тегін елбасы 2015 жылды Қазақстан халқы ассамблеясының жылы деп жариялаған жоқ. Ата-бабамыз бірлік болмайды, тірлік болмайды дейді. Ата заманнан бері қазақ халқы елдің бірлігіне, ауыз бірлігіне, ағайын туыстың татулығы, отбасының берекесі және әлеуметтің ауыз біршілігіне көп көңіл бөлген болатын. Қысқасы, елбасының жолдауы бойынша тындырлатын іс көп, сондықтан қала басшысы барлық мемлекеттік мекеме басшыларына жолдаудағы басым бағыттарды орындауға атсалысып, халыққа қызмет етуді тапсырды. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбеде алғаш рет шектен тыс семіздікті хирургиялық тәсілмен емдеу отасы қолға алынды. Операция кезінде науқастың асқазанының көлемі кішірейтіледі. Отаны астаналық эндохирург Орал Оспанов жасады. Оның өту барысын облыстың хирургтары мен медицина университетінің студенттері үлкен экраннан бақылап отырды. Гүлвира Сейтенованың репортажы. Желудок хорошо ушивается, проблем нет. Но нежелательно его дырки в нем нежелательно делать.
Операция үстеліне салмағы 120 келі науқас жатқызылды. Ер адам 3 сағатқа созылған отаны Астана мемлекеттік медицина университетінің эндохирургия кафедрасының меңгерушісі Орал Оспанов жасады. Денеге пышақ тиген жоқ. Дәргер лапароскопиялық жолмен асқазанды екі жерден тесіп, күшірейту үшін тікті. Асқазанның көлемін күшірейтіп тігіп, жаңа лапароскоптық методпен сондай нәтижесі өте нақты, және бір 3-4 айдың ішінде артық салмақтан арылып, науқас қалыпқа келеді. Бұл отадан кейін адам 3-4 айдың ішінде 30-35 келі салмақты тастайды. Шектен тыс семіздікті емдеудің бұл технологиясын және оған қажетті құрал-жабдықтарды эндохирург Орал Оспанов өзі ойлап тапқан. Дәргер ота жасап тұрып, бар білгенін ақтөбелік әріптестеріне түсіндірді. Қазіргі таңда мінекей жергілікті дәрігерлер операцияға қатысу үстінде келесі жылдан бастап біздер өзіміз жасайтын боламыз. Жаңа тәсіл, инновациялық метод сондықтан бізге керек дүние. Ертең Орал Оспанов семіздікке шалдыққан тағы екі ақтөбелікке ота жасайды. Кейін нөмірі 1-ші қалалық емханада тұрғындарды қабылдап, тегін кеңес береді. Гүлвира Сейтенова, Қанат Аспағанбетов, Тәулік. Ақтөбеде жан жылуы атты 5-ші қайырымдылық бал өтті. Шара мүмкіндігі шектеулі жандарды қолдау мақсатында ұйымдастырылды. Мерекелік кешке қалалық әкімдік қолдау көрсеткен. Мақсаты көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын беру. Жан жылуы атты қайырымдылық бал дәстүрлі шараға айналған. Биыл 5-ші мәрте өтуі шараға Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің студенттері атсалысты. Мүмкіндігі шектеулі жандарды қолдауға арналған бал қазақ вальсімен ашылды. Халықты Қалия Гүлімен Арай би ансамбльдері әуе қорғанысы күштер әскер институтының курсанттары кеш қонақтарына мерекелік көңіл күй сыйлады. Шара Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күніне орайластырылған. Бұл балға тек қана кәсіпкерлер, депутаттар қатысып қана отырған жоқ, сонымен қатар біздің осы жастарымыз белсене қатысуда. Әрине, бұндай шаралар тек қана әдемілікке, эстетикалық тәрбие емес, сонымен қатар біздің жастарымыздың қайырымдылыққа тәрбиелеуге үлкен үлесі зор деп есептеймін. Жан жылуы балына билет 2500 теңгеден сатылды, ал кәсіпкерлер үшін билет құны 10,000 теңге. Қайырымдылық шарадан жиналған 1 миллион теңге қаражат мүмкіндігі шектеулі жандарға табысталды. Қазақ саңыраулар қоғамы, қалалық зағиптар қоғамы мен сал ауруына шалдыққан азаматтар қоғамына 300 мың теңгеден көмек көрсетілді, ал 100 мың теңге мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасыға берілді. Жанар Датқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Бүгінгі күннің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.